Ұлыбританиядағы Темза өзеніндегі су рекордтық деңгейге жетіп отыр. Алдағы уақытта тағы да көтерілуі әбден мүмкін. Сондықтан жағалаудағы мыңдаған үй сел астында қалып, адамдар өмірі үшін үлкен қатер тууы ықтимал. Ал жергілікті билік елдің 16 ауданында тасқын қаупін жариялаған. Жағдайдың ушығуына байланысты теміржол компаниялары ауа райының қолайсыздығынан зардап шеккен кей аймақтардағы пойыздар қатынасын тоқтатты. Ал коммуналдық қызметкерлер өзен жағасына бөгеттерді қойып жатыр. Оларға голландиялық мамандар көмектесуде.